Биыл Караганды облысында инклюзивті білім беретін алғашқы колледж пайдалануға берілмек. Бұл туралы ұстаздардың тамыз кеңесінде айтылды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков өңірдегі білім беру саласын дамытуға бағытталған 15 жобаны ұсынды. Онлайн жүйесінде өткен жиынға барлық қала аудандардан 5000-ға жуық ұстаз қатысты. Ағымдағы жылы аймақтағы білім беру саласын жетілдіруге мемлекет қазынасынан 65 миллиард теңге қаржы бөлінген. 13 балабақша мен мектептің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Биыл 40 білім ошағына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Үш ауысымда оқып келген оқушылардың мәселесі де оң шешілді. Аймақ басшысы тамыз кеңесінде ұстаздардың алдына жаңа міндеттер жүктеді. Глава государства уделяет огромное внимание. Елбасымыз айтқандай, біз білім ғылым инновациялары үштігі билеген постиндустриалдық әлемге қарай жылжып келеміз. Жергілікті атқарушы биліктің ендігі міндеті білім беру үрдісіне жаңа инновациялық технологияларды дендеп енгізу. Атап айтқанда, қала мен аудандарда сапа менеджмент жүйесін дамыту керек. Инклюзивті білім беретін колледж ашу қажет. Келешек ұрпаққа заман талабына сай сапалы білім беру баршамыздың ортақ міндетіміз. Өкінші көре, қазір аудан қала орталығынан шалғайда жатқан елді мекендердегі мектептерде бала саны өте аз, ұстаздар да жетіспейді. Тиісінше білім беру сапасы да төмен. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін алдағы оқу жылынан бастап қашықтықтан оқыту жүйесін енгізу қажет деді облыс әкімі. Сондай-ақ жас мамандарды ауылға көптеп тарту қажеттігі айтылды. Дипломмен ауылға бағдарламасымен мен ауыл жерге жұмысқа тұрғалы жатырмыз. Елбасының мәңгілік ел идеясының өзі білімді жастардың қолында ғой. Сол міне қазір білімді жастар тәрбиелеу ол біздің қолымызда. Тамыз кеңесінде дуальды оқыту жүйесін жетілдіру жайы да жан-жақты сөз болды. Яғни теориядан гөрі тәжірибеге басымдық берілу керек. Бұл болашақ маманның сапалы білім алып, өз кәсібін жетік меңгеруіне ықпал етеді дейді мамандар. Жиын соңында бірқатар ардагер ұстаздар Қарағанды облысының білім саласына еңбегі сіңген қызметкер белгісімен марапатталды. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, Қарағанды облысынан.